Сәлеметсіңдер ме, құрметті балалар? Бүгінгі тыңдайтын ертегілеріңнің аты өрмекші, құмырсқа және қарлығаш. Атасы 10 жасар ұл баласымен далада келе жатып, баласына мынадай сұрақ қояды. Ана өрмекшіні көрдің бе? Не істеп жүр? Көрдім, өрмек тоқып жүр, деді баласы. Ана құмырсқаны көрдің бе? Көрдім, аузында бір нанның үгіндісі бар, жүгіріп кетіп барады ғой. Дұрыс айтасың. Енді жоғары қара, аспанда не көрінеді, деді атасы. Баласы жоғары қарап, жоғарыда қарлығаш ұшып жүр. Аузында кесе тістеген шөбі бар. Сонда атасы айтты: олай болса, шырағым, ол кішкентай жәндіктер саған өнеге. Өрмекші маса шыбынға тұзақ құрып жүр. Ұстап алған соң өзіне азық етеді. Құмырсқа бала-шағаларына тамақ аулап, бір нанның үгіндісін тапқан соң өзі жемей, аузына тістеп, қуанғаннан үйіне жүгіріп қайтып барады. Ал қарлығаштар болса, балапандарына ұя істеуге шөп жинап жүр. Жұмыссыз жүрген бірде-бір жан жоқ. Сені де босқа жүруге жаратпаған. Жұмыс жасауға әдеттену керек, деп өзінің ақылын айтыпты атасы. Бұдан не ұғынуға болады? Әлемдегі ешбір жәндік болсын, адам болсын, барлығы жайдан жай жаратылмаған. Барлығының өзінің бір аманаты, бір істейтін ісі бар. Сондықтан босқа жүрмей, қоғамға, өздерінің үй ішіндегілерге, яғни отбасыңа өздерінің пайдаларыңды тигізіп жүрсеңдер, нұр үстіне нұр болар еді. Сондықтан балалар, еңбекті сүйік, еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті деген бекер айтылмаған. Келесі ертегіде кездескенше сау болыңыздар, каналға жазылыңыздар, өздеріңіздің пікірлеріңізді төменде қалдырыңыздар. Ал әзірше сау саламат болыңыздар, балалар.